Ерте, ерте, ертеде, ешкі жыны бөртеде, қара таудың ойында, қара судың бойында, Қазанқап деген кедей болыпты. Қазанқап құсатып, әйелі ау тоқып күндерін көріпті. Күндердің бір күнінде Қазанқаптың әйелі жүкті болады. 9 ай 9 күн болғанда әйелі толғатып, шекесі торсықтай аппақ ұл бала дүниеге келеді. Ата-анасы қуанып, төбелері көкке жетеді. Бала 6 жылда күшті жігіт болып өседі. Күрескенін жығып, алысқанын ұрып шығатын болады. Кейін келе аң аулап әкесіне жәрдемдесіпті. Бара-бара құлан алыпты. Құралайдың көзін дәлдейтін мерген атаныпты. Үйіне арқар мен киікті, марал мен құлонды үйіп тастапты. Тіпті қара судың бойында кедейлерді түгел асырапты. Күндердің бір күнінде аң аулап жүрген кендебай бір сұмдықты көреді. Қаратаудың ойында, терең құздың сайында арыстандай көк жал бөрі, буаз биені жаңа ғана жарып жегелі жатыр екен. Кендебай жүріп барады да көк жал бөрінің құйрығынан ұстай бұрап-бұрап лақтырып жібереді. Қасқыры арс етіп жан тапсырады. Кендебай бөрінің терісін сыпырып алып биенің қасына келеді. Жаралы бие жан таласып өлгелі жатыр екен. Кендебай көп ойланбастан алмас қанжарымен биенің қарнын жарып, құлынын суырып алады. Бұл арыстай ерке құлын болып шығады. Кендебай құлынды үйіне алып барып, оны құланының сүтімен асырайды. Құлын күн сайын емес, сағат сайын өсетін болады. 6 айдың ішінде 6 кес атты болады. Оның түсіне қарай кірғұла деп атайды. Кендебай атты үйретіп мініп, түн қатып жүріп аң аулайды. Кірғұла өсе келе қоса жетіп, қашса құтылатын сәйгүлікке айналады. Кендебай кірғұланың құстай ұшып 6 қырдың арғы жағына қашқан құланды қуып жетіп құйрығынан ұстайды екен. Осылай кендебай аң аулап ел аралап жүре беріпті. Өзі өте қайырымды, жылағанды шұбататын, жатсынуды білмейді екен. Ол жасының барлығына бүкілер ортақ болады екен. Кірғұла атты кендебай атанып, әлемге аты әйгілі болыпты. Күндердің бір күні кендебай аң аулап жүріп, алысқа ұзап кетеді. Жолда қозы бағып жүрген бір баланы кезіктіреді. Бала еңіреп жылап отырады. Кендебай қасына келіп, өзің жасты көкірегің қайғыға не деген жансың деп сұрайды. Баланың басы таз, киімі өрім-өрім екен. Ол ардақтаған анаң далса, төгілмей ме ырысың? Асқар тауың әкең далса, көрген күнің құрысын деп жылап қоя береді. Не болды, жөндеп айтшы деп кендебай баланы жұбата сұрайды. Бала көзінің жасын көл қылып алады да, ауыр күрсініп былай деп жауап береді. Мен Мергенбай деген батырдың жалғыз ұлы едім. Қазір 6-ға толдым. Елімізге жау тиіп, жылқы біткенді тұяқ қалдырмай айдап әкетті. Биыл 4-жыл болады. Әкем 6 ұйқылы батыр еді. Ұзақ жұртулардан келгенде 6 күн ұйықтайтын. Осылай ұйқыда жатқан әкемді сол жау байлап әкетті. Ал арашаламақ болған анамды алдына өңгеріп жөнеп берді. Ал мен жетім қалдым. Ішерге асым, киерге киімім болмаған соң амалсыздан тасқара байдың қозысын бағып жүрмін. Арыдым, тоздым, қажыдым, басым таз болды дейді. Содан бері көзімде жас, көкірегімде қайғы кетпеді. Мен әке шешем деп жылаймын, ал бай малына жылайды дейді. Қарағым жылама, мен әке шешемізде тауып берейін дейді кендебай балаға. Бала қуанып кетеді. Ағатай, ниетіңізге рахмет. Менімен бірге жүріңіз. Біздің қосшылардың қасында 2-3 күн тынығып демалыңыз, содан кейін аттанарсыз дейді өтініп. Кендебай келісіп қосшылардың отырған жеріне түседі. Қосшыларға келгенше атып алған құландарын асып тамақ пісіреді. Кеш болады. Қойшылардың өрісте малдарын айдап келетін уақыты келді.
бірақ бағандағы бала жоқ. Басқа қойшылар түгел оралған. Олар көші баланы әрі күтеді, бері күтеді, бірақ бала келмейді. Шаршаған қойшылар тамақтарын ішіп жатып қалады. Кендебай да бір жерге қисая кетеді. Көз ұйқыға кете бергенде бала қойшы келеді. «Неге кешіктің?» деп сұрайды Кендебай. «Жай ішім ауырып қалды» деп жауап береді. Таң ертең бала әдеттегідей ойнап күліп, қозыларын өріске алып кетеді. Кеш батқанда кешегі оқиға қайта қайталанады. Қойшылар оралады, қойшы бала тағы жоқ. Бұл жолы оны іздеп Кендебайдың өзі шығады. Біраз жүрген соң ес-түссіз талып жатқан баланы тауып алады да, қойшылар отырған жерге көтеріп әкеледі. Есін жиғаннан кейін одан мән-жайды сұрайды. Бала жөнін айтпайды. Кендебай балаға қатты ашуланады. Оның ашуынан қорқып кеткен қойшы бала кешеден бері күн батқан кезде алты аққу төбемен айналып шапты. Кендебай салымында ма? Керғұла аты қолда ма? Баудан нұры балқи ма? Балақ жыны шалқи ма? Деп сұрайды. Мен тұрып Кендебай салмен едім. Керғұла аты қолды еді. Баудан нұрым балқиды, балақ жыным шалқиды деп жауап беремін. Олар мені қанаттарымен қағып жығып кетеді. Мен талып түсем, деп жауап берді. Үшінші күні қосшы баланың киімін киіп, Кендебай қозы бауға өз шығады. Күн батып қас қарайғанда баяғы аққу Кендебайдың төбесінен алты айналып жақындап келеді де, «Кендебай салымында ма? Керғұла аты қолда ма? Баудан ұры балқи ма? Балақ жыны шалқи ма?» деп сұрайды. Керғұла атты Кендебай қозышы бала болып, «Баудан ұрым балқиды, балақ жыным шалқиды» деп жауап береді. Сонда аққулар ашуланып Кендебайды қанаттарымен сабай бастайды. Кендебай біреуінің аяғына шап беріп ұстай алады. Аққулар іша жөнеледі. Кендебайдың қолында біреуінің кепсі қалып қояды. Кендебай басқа аққуларды бірнеше күн күтеді, бірақ олар келмейді. Содан кейін Кендебай қойшылармен қоштасып үйіне қайтады. Ата-анасына бір жылдық азық дайындап беріп, сауыт саймандарын киіп, жау жарағын асынып, азығына 60 құлынның қазысын алып, баяғы жетім баланың әке-шешесін іздеуге шығады. Керғұлан ұстай ұшып, құйғытып барады. Айлы жерді алтақ аттайды. Теңізді көл, дарияны шалшық, тауды құрат құрлы көрмей, сонымен Кендебай түн жүреді, күн жүреді, ай жүреді, апта жүреді. Бір жерлерге келгенде аспанмен тіресіген тауды көреді. Таудың етегіне келгенде Керғұла атқа тіл бітеді. Достым Кендебай, іздеген жоғыңыз осы жерде. Біреу емес екеуі де осыдан табасың. Мына таудан арассаң ағып жатқан өзенді көресің. Өзеннің ортасында бір арал бар. Сол аралда адам перісінің қаны тұрады. Сенің қолтығыңдағы алтын кебіс осы ханның қызының кебісі. Баяғы қойшы баланың әке-шешесі де осы ханның қолында. Олар терең зынданда жатыр. Зынданның аузы құлыпты. Кілт алпыс өзен құйылған терең дарияның түбінде жатыр. Адам баласы оның түбіне жете алмайды. Таудың арғы беткейінде сиыр бағып жүрген зор денелі адам бар. Ол жорықта қолға түскен адам. Қазір ханның құлы. Соған бар да жолына жетерлік пұл бер. Оның киімін өзің ки де, өзіңнің киіміңді оған бер де, әлгі адамды азат ет. Сиырды өзің бағып қал. Менің құйрығымнан бір талқыл алып қал да, мені қоя бер. Сауыт сайман құрал жабдықтарыңды менің үстіме сал. Әзір саған менің де құрал саймандарының да керегі жоқ. Егер керек болсам, құйрығымнан алған қылды тұтат, мен дайын болам дейді. Керғұла аттың құйрығынан бір талқыл жұлып алып қоя береді. Оның айтқанының барлығын істейді. Малшыны азат етіп, сиырды өзі бағып қалады.
Кешкісін өзеннен сиырларды айдап өтейін десе, сиырлар суға түспей. Кендебай ашуланып сиырларды сирағынан ұстап бір-бірлеп лақтыра бастайды. Лақтырған сиырлар өзеннің ортасындағы аралға топ-топ етіп түсіп жатады. Сол кезде ханның кіші қызы өзеннің арғы бетінде көріп тұр екен. «Әй оңбаған, қырасың ғой малды, неге күндегідей айрылғырдың суы айрыл деп айтпайсың?» деп айқай салады. Кендебай «айрылғырдың суы айрыл» деп айтып еді, өзеннің суы екіге айрылып ортада жол ашылады. Солай Кендебай мал бағып жүре береді. Күндердің күнінде хан өзінің екі баласын шақырып алады. «Бүгін қара бие құлындайды, бұл тоғызыншы құлындауы. Құлындаған күні құлыны жоқ болып кетеді. Бүгін осы биені өздерің күзетіңдер, не болғанын көздеріңмен көріңдер» дейді. Мұны Кендебай естіп тұрған кешке ханның екі баласы күзетуге барғанда Кендебай да жасырын барып тығылып отырады. Біраздан кейін ханның екі баласы қорылдап ұйқыға қалады, кетеді. Кендебай ұйықтамай отыра береді. Таң ата бергенде бие алтын құйрықты күндіз жүнді арғымақ болады. Бір кезде аспаннан бұлт үйіріліп келеді де құлынды көтеріп алып жөнеледі. Кендебай шап беріп құйрықтан ала түседі. Кендебайдың қолында алтын құйрық жұлынып қала береді. Кендебай алтын құйрықты қойнына тығып ұйықтап қалады. Ертеңіне хан екі баласын шақырып, «Не көрдіңдер?» деп сұрайды. Балалары тұрып, «Бие құлындаған да жоқ, еш нәрсе болған да жоқ» деп жауап береді. Хан тағы да таң қалып отырғанда Кендебай есіктен кіріп келеді. «Дат тақсыр» дейді. «Датың болса айт» дейді хан ақырып. «Мен айтсам, бұлардың айтып отырғаны өтірік. Бұларға көрінбей мен де күзеттім. Түнде ортазы кезінде екі балаңыз ұйықтап қалды. Таң алдына биеңіз алтын құйрықты құндыз жүнді құлын туды. Аспаннан бір бұлт түйіліп келді де оны көтеріп ала жөнелді. Мен құйрықтан шап беріп ұстай алдым. Бұлтпен араласқан үлкен құс құлынды алып кетті де құйрығы менің қолымда қала берді». «Құйрық қайда?» дейді хан. «Тақсыр, сабыр қылыңыз, мен алтын құйрықты пайда қылғым келсе сізге айтпаймын ғой, міне құйрық» деп Кендебай қойнынан суырып алғанда үйдің іші жап жарық болып кетеді. Ханның балалары ұялып жерге қарайды. «Қазір үшеуің де шығып құсты да құлынды да тауып келіңдер, таба алмасаңдар менің төбемді көрмеңдер» деп хан ақырады. Кендебай өзеннен өтіп алып қылын тұтатқан кезде керғұла ат жетіп келеді. Керғұланы мініп алып, сауыт сайманын киіп алып Кендебай жөніп кетеді. Бір жерлерге келгенде ат тағы да тоқтайды да Кендебайға анау жалыны аспанға шығып жатқан от дариясы, сенің баратын жерің сол дарияның арғы жағында. Қазір көзіңді жұм. Кендебай көзін жұмады. Сонымен ұша береді, ұша береді. Бір кезде ең әуелі ыстық лепті, одан кейін зылдаған желді сезеді. Талай уақыт өткен екен, аш көзіңді дейді. Кендебай көзін ашып жіберсе, үлкен дарияның ортасындағы аралға келіп түскен екен. Аралда алтын құйрықты сегіз құлын, құйрығы жоқ бір құлын алтын науадан су ішіп тұр екен. Керғұла атқа тағы да тіл бітіп, аспанмен тірескен анау бәйтеректің басында самұрық құстың ұясы бар. Ол алты айда бір рет азық іздеп кетеді, 15 күннен кейін кері айналады. Қазір ол азық іздеп іздеуге кетіпті. Оның қайтып келуіне алты күн бар. Біз оның қолына түспес үшін 6 сағатта 6 айлық жол жүруіміз керек. Менің үстіне мін де алтын науаны алдыңа өңгер. Құлындар алтын науадан қалмай соңымызға ереді. Біз құлындармен бағанағы от дариясынан өте алмаймыз, айналып жүруіміз керек. Бұл жолымызда үш бөгет бар. Ең әуелі
жеті басты дәу кездеседі. Ақырған арыстанға жолығамыз. Содан кейін жәдігі кемпір байланысады. Ал уақытты оздырмай жүрейік деді. Кендебай алтын науаны керғұла атқа өңгеріп алып, жөнеле береді. Барлық құлын олардың соңынан ере береді. Бір уақытта алдарынан үлкен тау көрінеді. Тау теңселіп, қозғалып, оларға жақындап келеді. Бұл жеті басты дәу еді. Кендебай алтын науаны жерге қояды. Құлындар иіріліп тұра қалады. Кендебай қолына жүз батқан шоқпарын алып, керғұла аттың бар шабысынан дәуге қарсы шаба жөнеледі. Көзі ашып жұмғанша ағып өтіп шоқпарымен салып кетеді. Дәудің бір басы ұшып түседі, кейін қарай шауып сол өткенде екінші басы ұшып түседі. Кендебай дәудің көзін ойып қоржынға салып алады. Кендебай қайтып келіп алтын науаны өңгеріп құлындарды ертіп кетеді. Екпініне шаң ілеспейді. Алты қырдан бірақ асып керғұла зымырап келеді. Бір кезде арыстанның ақырған дауысын естіп, Кендебай бұл жолы керғұла атты құлындардың қасына қаңтарып, дауыс шыққан жаққа жаяу жүре береді. Ілгері екі шаттағанда бірлеп Кендебайды тартып алады. Бір уақытта Кендебай апандай арыстанның аузын көреді. Кендебай алты құлаш алмас қылышын көлденең ұстай қояды. Алмас қылыш арыстанды екі бөліп Кендебайды арғы жағынан бірақ шығарады. Кендебай арыстанның азуын қағып алып, тағы жүріп кетеді. Талай белестер, талай таулар бұлдырап артта қала бастайды. Бір кезде жер дүниені қара бұлт басып кетеді. Тек алтын құйрықтылар сәулесі ғана бұлардың жолдарын көрсетіп тұрады. Сол екі арада қараңғылық серпіліп жүре бергенде сылаңдаған бір сұлық шыға келеді. Кендебай атынан түсіп қызға қарай жүре береді. Қыз мұның бетіне ұзақ қарайды да, ұзақ жүріп шаршаған шығарсыз, ордама жүріп тынығып кетіңіз дейді. Жәдігөй кемпірдің қыз болып қарсы алатыны, оның ордасына кіргендердің кері шықпайтынын керғұла айтқан болатын. Шаршағаным рас, демалуға қарсы емеспін. Бастаңыз деді Кендебай. Қыз алға түсіп оян аяңдай бергенде Кендебай алмасын сенеп кеп қалады. Алмас қылыштан отыз жарқ ете түседі. Дүниені тағы да тұман басып кетеді. Тұман ашылғанда қыздың орнында екіге бөлінген кемпір жатады. Кендебай кемпірдің басын кесіп қоржынға салып алады. Бұл кемпірдің қармағынан ұшқан құс, жүгірген аң өте алмайтын. Кемпірдің өлгенін ешкім білмейді. Сондықтан бұл жерге самұрық келмейді. Осы жерде 3-4 күн демалайық дегені бола. Кендебай 3-4 күн тынығып, кемпірдің асыл қазынасынан жинап алып, керғұла аттың алдына алтын науаны өңгеріп, алтын құйрықты құлындарды ертіп, аман есен ханның үйіне жетеді. Хан қуанып үлкен той жасайды. Той үстінде түк таппай азып тозып, мойындары ырғайдай болып, ханның екі баласы келеді. Кендебайды төрге отырғызып, оның аты жөнін сұрайды. Мен хан баласы емеспін, адам баласымын. Өз атым Кендебай, ел мені керғұла атты Кендебай деп атап кетті. Сіздің еліңізге ерігіп келгенім жоқ. Жұмыспен келдім. Екі бірдей жоқ іздеп жүрмін. Құсат болса айтайын деді Кендебай. Айт балам деді хан. Бұдан бірнеше жыл бұрын сіздің жорықшыларыңыз елімізге шауып кетіпті. Малымызды айдап, қолға түскен батырларымызды байлап кетіпті. Сол батырымызды босатып әкетпек болып келдім дейді. Бұл бірінші. Екінші жоғым мынау. Бір күні мол малда жүргенімде аспанда ұшқан алты аққудың алтын кебісі менің қолымда қалды. Сол алтын кебіс сіздің елдікі дейді. Соны табыс еткелі келдім деп Кендебай алтын кебісті ханға ұсынады. Хан, дұрыс балам, сіздің елдің малын айдатып, батырын байлатып алғаным рас.
Мергенбай батыр әйел екеуі біздің қолда, зынданда жатыр. Мергенбай батырға маған қызмет етсең, босатамын деп елші жіберген. Қарысқан батыр екен, жауыма қызмет етпеймін, бірақ аяқ қолымды босатсаң сөйлесем деп қарысып жатып алды. Аяқ қолын босатуға қорықтым. Ондағы мақсат сені қолға түсіріп еді. Сенің атағың бізге де мәлім. Сені алдыртып, құлынымды қоймайтын қара құсқа жұмсамақ ем. Өзім іздеп табалмаған соң, намысты болса өз іздеп келер деп еліңді шаптырып, батырыңды байлатып алдыртқан едім. Одан кейін де 2 жылдай келмедім. Содан соң 6 қызым сені іздеп барған болатын. Бұл менің кіші қызымның кепісі. Енді сенің алдыңа қоятын тағы бір шартым бар. Ол мынау, дүниеде 7 басты дәу бар. Ақырған арыстан жалмауыз кемпір бар. 3 жылын өлтіріп бастарын алып кел. Осыны орындасаң, батырыңды босатам. Малыңды өзіңе қайтарам. Кіші қызымды беріп күйеу етем деді. Кендебай Керғұлы аттың қанжағасындағы қоржынды алып келіп, арыстанның азуын, кемпірдің басын, дәудің көздерін ханның алдына төгіп тастайды. Хан разы болады. Зынданда жатқан Мергенбай батырды оның әйелін босатады. Қолға түскен басқа адамдарды да азат етеді. Шауып алған малын қайтарып береді. Кіші қызы Кендебайға қосып 30 күн ойын, 40 күн тойын істеп, көп сыйлықтар беріп, Кендебайды еліне аттандырады. Кендебай малын айдап келіп, иелеріне табыс етеді. Ата-анасына қосылып бала қуанады. Баласына қосылып атана қуанады. Ұлы думан үлкен той істейді. Кендебай тұрғанда елге батып ешбір жау тие алмайды. Сөйтіп бұл ел Керғұла атты Кендебай батырдың елі болып атталады.